32 жастағы Обақ Жозефат жазасын өтеп шыққанына көп бола қоймаған. Осы күні қаладағы сәні мен салтанаты жарасқан қонақ үйлердің бірінде еңбек етеді. Мамандығы мұғалім екен, 5 тілді меңгерген, соңғысы қазақ тілі. Оның өзін Шымкенттегі түрмеде отырғанда үйреніпті. Еркін көсіліп сөйлемесе де аздап ойын жеткізе алады. Қазақстанға келгенге дейін Еуропа елдерін аралапты. Үйленген, елінде жұбайы мен 3 баласы бар көрінеді. Нигерия, бұшымат баста система. Казанше, баста система. Бәрі айке, шүшу, аш, резинса. Бәттамаша, казанше. Обақ Жозефаттың Шымкентке бауыр басып кеткені соншалықты жергілікті халықтың дәстүрін меңгеріп алған. Әсіресе қазақтың тағамдарын жатқа білет. Қазық арта жалжая, қымыз қымыранды бұған дейін ішіп жемек түгілі естімегенде екен. Ал бұл күнде сүйікті асына айналғанын айтады. Ол қонақ үйге келген қонақтарды ең бірінші қарсы алады, сөйтіп қол сөмкелер мен жүктерін бөлмелеріне дейін жеткізіп береді. Қақты жүрдің қажыр? Өші де. Нигериялық азаматтың бірі Воке Кендиричук 41 жастағы азаматтың бүгін демалыс екен. Екеуі де Шымкент қаласы әкімдігінің өмірлік қиын жағдайға түскен адамдарды әлеуметтік бейімдеу орталығында тұрып жатыр. Гостиницасынан қазан айында бізге ұсыныс келді. Екі Нигерия азаматын сояқтың жұмысшылармен кездестіріп, өздері келісіп жұмыс шарттарын. Екі Нигерия азаматы бізден қызмет алып жатыр. Біздің мекемеде 3 мезгіл питаниямыз бар, және алғашқы әлеуметтік медицинамыз бар. Олардың бірі о баста біздің елге саудамен айналысу мақсатында, ал екіншісі жоғары оқу орнына мұғалім болу үшін келіпті. Ал екеуін Астанада ортақ таныстар таныстырған. Сөйтіп жүргенде тағдырдың жазуымен оңтүстіктен бірақ шыққан. Алайда Шымқалада жүрген кездерінде шалыс басып шатылған. Жалған ақша жасап, тәртіп сақшыларының қолына түсіп қалды. Сөйтіп 3 жыл 9 ай бас бостандықтарынан айырылған. Алайда үлгілі тәртіптері үшін түрмеден ерте босапты. Бейімдеу орталығында тұрып жатқан олар жуырда ел аумағынан шығарылмақ.